Сәлем баршаңызға. Бүгін біз осындай шашырап пісетін күріш дайындайтын боламыз. Гарнирге ұсынсаңыздар болады. Бұл үшін біз бірінші қазанымызды қыздырып алып, одан соң май саламыз. Сұйық май құйсаңыздар да болады. Майдың көлемі сіздің күрішіңізге байланысты. Сол жобамен саласыздар. Мен осындай май салғанды жақсы көрем. Біздің майымыз қызып жатыр. Енді тазартылған күрішімізді саламыз. Күрішімізді салдық. Осы майымызда енді 1 минут қуырамыз, араластырып тұрып. 1 минут қуырдық. Үстіне енді қайнаған су құямыз. Енді үстіне тұз себеміз. Суымыз 1 сантиметр болса болды. Күріштен жоғары 1 сантиметр тұрса. Енді астын басып 30 минут жай отта пісіреміз. Біздің күрішіміз пісті. Осындай әдемі болып піседі. Ешқандай езілген жоқ, жабысқан жоқ. Сол күйінде тұрады.